2010 жылы Қазақстан Республикасы президент жанынан халықаралық консультативтік кеңес құрылған болатын. Құрамында Еуропаның белгілі қоғамдық саяси қайраткерлері бар. Осы кеңестің мүшелерімен апта басында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев кездесті. Польшаның бұрынғы президенті Александр Квасневский, Австрия Республикасының экс-федералдық канцлері Альфред Гузенбауэр және Италияның бұрынғы премьер-министрі Романо Проди Қазақстанның қазіргі даму жайлы ой бөлісіп пікір алмасты. Шетелдік саясаткерлердің сөзіне қарағанда соңғы кезде қабылданған әлеуетті жобалардың болашағы зор. Әсіресе Қазақстанның Еуроодақ елдерімен байланысқа баса мән бергені құптарлық қадам. Алдағы уақытта да бұл бағыттағы шаруалар жалғасып, көп жақты дипломатиялық қарым-қатынас күшейтіле бермек. Это очень интересная встреча. Мы продолжали наш разговор, который мы уже провели в Вене. Кездесуіміз өте қызықты өтті. Осыдан бірнеше ай бұрын Венада кездескен болатынбыз. Сол кездегі әңгімемізді әрі қарай жалғастырдық десек те болады. Еуроодақ елдерінің жағдайы да сөз болды әрине. Экономикалық көзқарастарымызды білдірдік. Талқыға түскен тағы бір мәселе Қазақстанның 2050 даму жоспары. Бұл үлкен қадам және тарихи оқиға. Таяуда Франция президенті Франсуа Олланд Қазақстанға ресми сапармен келуі мүмкін. Бұл туралы осы елдің сыртқы істер министрі Лоран Фабиус Ақордада Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесуінде айтты. Бүгінде қазақ-француз қарым-қатынасы қарқын алып келеді. Біз үшін Франция Еуропадағы ірі инвестордың бірі. Осы күнге дейін 10 миллиард доллар инвестиция тартылды. Тауар айналымы 6 миллиардтан асты. Қазірде екі ел басшысының қатысуымен Назарбаев Олланд комиссиясы құрылып, жемісті жұмыс істеп жатыр. Ал іргелі компаниялар 25 жобаны бірлесіп іске асырып келеді. Сондықтан екі жақты байланыстың болашағы зор деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ал Францияның сыртқы істер министрі Қазақстан басшысына алғыс айтты және француз көшбасшысының сәлемін жеткізді. Соңыра шетелдік мейман премьер-министр Серік Ахметов, сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов секілді лауазымды тұлғалармен кездесіп, сауда-экономикалық және инвестициялық саясаттың келешегі туралы пікір алмасты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы аптада премьер-министрдің бірінші орынбасары өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаев пен Жамбыл облысының әкімі Қанат Бозымбаевты да жеке-жеке қабылдады. Бозымбаев облыстың 2012 жылғы әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындылары мен биылғы 2 айдың нәтижелері туралы баяндады. Сонымен бірге қаңтар айында болған дүлей дауылдан кейінгі қалпына келтіру жұмыстарының нәтижесімен таныстырды. Қазіргі дейін сұрапыл дауылдан келген шығын көлемі толығымен есептеліп бітті. Бір күнгі табиғи апаттың залал зардабы 4,5 миллиард теңгеге жеткен. Бүгінде 4700-дей нысанға жөндеу жұмыстары жүргізілді. Тұрғын үйлердің шатырлары қалпына келтіріліп, үзілген электр желілері қайта жалғанды. Ал Бақытжан Сағынтаев Қазақстан 2050 стратегиясымен үкіметтің кеңейтілген отырысында президент жүктеген міндеттердің орындалу барысын таныстырды. Өңірлік даму министрі елбасының қабылдауына келмес бұрын аймақтарды аралап шыққан болатын. Әрі мемлекет атынан Оңтүстік Кореяның жаңа президенті Пак Кын Хеннің ұлықтау рәсіміне қатысып келді. Министр елбасыға өзінің атқарған жұмыстары жайлы есеп беріп жоспарларын жариялады. Сағынтаевтың ойынша жыл сайын аймақтарға бөлінген қаражаттың бір ширегі игерілмей қалады. Сондықтан бірінші жарты жылдықта бюджет қаражатын игеріп үлгермеген аймақтардың үлесін қайтарып алып, оны неғұрлым табысты жұмыс істейтін облыстарға берген абзал. Мемлекет басшысы министрдің барлық айтқанын мұқият тыңдап, тағы да бірқатар тапсырмалар берді. Аграрлық мәселе жөнінде бағдарлама қабылдадық па? Оны қабылдадық. Барлығын мұқият қарап, көп ақша бөлінейін деп отыр, соған қарау керек. Денсаулық сақтау, халық ағарту мәселесіне қыруар қаражат бөлініп жатыр. Үй құрылысы мәселесі, бизнеске көмектесу мәселесі, жұмыс беру мәселесі көктем келе жатыр. Су тасқындары, су қоймалары не болып жатыр? Қазір соның барлығын тексеріп, соның бәріне қарап, бірінші, екінші квартал 90-лар жақсы болса, жылдың аяғы дұрыс болады.